Армысыздар, ауыл шаруашылығы адамның табиғи байлығы, ал азық-түлік әлемдегі ең тұрақты валюта. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әріптестерім сіздерге аграрлық саладағы басты жаңалықтарды баяндайтын боламыз. Қазақстан үкіметі агроөнеркәсіп кешеніне берілетін субсидияның жаңа ережелерін мақұлдады. Қазіргі уақытта отандық фермерлер гектарға берілетін субсидияларға ие. Ал келесі жылдан бастап мемлекет қолдау жаңа техникаларды сатып алуға және білім алуға бағытталмақ. Агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік қолдау соңғы 7 жылдың ішінде 3,5 есеге өсіп, 2014 жылы 146 миллиард теңгені құрады. Алайда ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемінің өсімі баяу. Өсімдік шаруашылығындағы барлық субсидияның жартысы, яғни шамамен 35 миллиард теңгесі гектарға берілетін субсидияға тиесілі. Бүгінгі күні мемлекеттік қолдаудың бұл түрі өзінің тиімділігін көрсете алмады. Бұл субсидиялар өкінішке қарай өсімді көрсетіп отырған жоқ. Мәселен, 2014 жылы аталмыш субсидияның 8,6 миллиард теңгесі дәнді дақылға бөлінген болса, 2011 жылы 7 миллиард теңге бөлінді. Яғни субсидия 20% артқан. Ал шығарылым көлемі 2011 жылы 709 миллиард, 2014 жылы 477 миллиард теңгені құраған. Біз гектарға берілетін субсидиядан пайда көріп отырған жоқпыз. Гектарға берілетін субсидия түрі Қазақстанда 2000 жылы пайда болды. Ол уақытта аталмыш қолдау түрі толығымен ақталды. Өйткені фермерлердің дән себу және егін жинау жұмыстарына айналым қаражаты керек болғантын. Ауыл шаруашылығы министрлігі бүгінде өз кәсібін дамытуға инвестицияны қажет ететін кәсіпкерлерді қолдайтын уақыт келгендігін айтуда. Субсидиялаудың жаңа түрі тиімді өзгерістердің орнауына өз ықпалын тигізіп, кооперацияға қатысты мәселеде оңтайлы шешім табуы мүмкін. Мәселен, оңтүстік Қазақстан облысы фермерлерінің 90% ұсақ тауарлы мақта өндірушілер. Олардың әрбірі мақтаны кем дегенде 10 гектар жерге егуде. Сондай-ақ шаруалар бүгінге дейін егістікті қолмен тереді. Дихандардың бір тоннаға кететін өндірістік шығыны 50 мың теңгені құрап отыр. Ауыл шаруашылығындағы бәсекелестікті арттыруда технология үлкен рөл атқарады. Сонымен қатар, қазіргі уақытта сапалы дән егу, жердің тыңайтқышын көбейту, ауыл шаруашылығы техникаларын жаңарту, өнім тұқымын дамыту, жоғары сапалы инфрақұрылымды қолдану сынды жұмыстарды жүзеге асыру арқылы жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Сондықтан да агроөнеркәсіп кешеніне көрсетілетін қолдаулар ең алдымен технологияның өсу деңгейіне бағытталуы орынды саналады. Субсидиялаудың жаңа ережелері өз күшіне келер жылдан бастап енетін болады. Және олар ең алдымен өсімдік шаруашылығына бағытталмақ. Ал 2017 жылдан бастап мал шаруашылығындағы өнімділікке берілетін субсидия жойылады. Аграрлық саламен байланысты тағы бір заң жобасы Қазақстан парламенті мақұлдады. Бұдан былай ауыл шаруашылығы кооперативі заңды және жеке тұлғалардың өз келісімдермен біріккен заңды тұлға болып саналады. Оның негізгі мақсаты кооператив мүшелердің бір салада түрлі мәселелерін ортақтасып шешу. Парламент сенатының депутаттары ауыл шаруашылығы кооперативтері туралы және Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ауыл шаруашылығы кооперациясы мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобаларын мақұлдады. Заңнаманың негізгі принциптеріне сай кооперативке кез келген шаруа еркін түрде мүше болуға құқылы. Сондай-ақ кәсіпкерлер өзара бір-бірлеріне көмектесіп экономикалық пайданы қамтамасыз етулері тиіс. Мұнымен қоса кооперацияларға субсидиялар да бөлінетін болады. Бұл ауыл шаруашылығын өндірушілер шығынын азайтып, ірі көлемді тауарларды өндіруге мүмкіндік береді. Біз кооперация жайында сөз қозғаған кезімізде бұл ірленудің немесе ұжымшардың қалыптасуын білдірмейді. Өйткені кооперация ұсақ шаруа қожалықтарға арналған. Ұсақ шаруа ұсақ түрінде қалуы мүмкін. Бірақ ол кооперация мүшесі саналады. Бұл заңды немесе жеке тұлғалардың бірлестігі емес. Бұл ұсақ ауыл шаруашылығы өндірушілерінің экономикалық бірлестігі. 2015 жылдың 1 маусымындағы жағдайға сай елімізде 3000 кооператив тіркелген. Алайда бұл фермерлердің көңілдерін қанағаттандырмады. Өйткені осыған дейін ескі заңнамаға сай ауыл шаруашылығы кооперативтері үкіметтік емес ұйым саналатын. Сондай-ақ табысты бөлу мүмкіндігі болған жоқ. Кооперативтерге тіпті субсидия мен жеңілдетілген несие де берілмейтін. Бұдан былай жаңа заңға сай шағын шаруа қожалықтардың мемлекеттік қолдауға ие болуға мүмкіндіктері бар. Әзірге айтарымыз осы. Агросектор бағдарламасы сонымен қатар 24.kz сайтынан да көре аласыздар. Еліміздің басты жаңалықтар арнасынан алыстамаңыздар.